Армысыздар, ардақ тағайын эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Қаламыздың тұтас бір ауданының бүлдіршіндері бір жарым айға балабақшадан қағылды. Қарағанды облысы бойынша 44 нысан жекешелендіретін болады. Оның ішінде Шахтер стадионы мен Мақажанов атындағы клиника бар. Теміртау қаласының маңында табиғаттың тылсым құбылысы байқалды. Қаламыздың тұтас бір ауданының бүлдіршіндері бір жарым айға балабақшадан қағылды. Өйткені осыдан 5 жыл бұрын салынған су жаңа толағай балабақшасы жөндеу жұмыстарына жабылған. 485 бүлдіршінді мектепке дейінгі тәрбиемен қамтамасыз етіп отырған мекеменің іргетасы сыр берген. Тақырыпты тілші тарқатсын. Бұл ғимарат осыдан 5 жыл бұрын қазынаның 340 миллион теңгесіне салынған еді. Оливия компаниясының мердігерлері 3 жыл кепілдікпен 320 бүлдіршінге қуаныш сыйлап, арнайы шенділердің қатысуымен ашқан болатын. Бүгінде Октябр ауданының 485 кішкентай тұрғындарын мектепке дейін тәрбиелеп, 80 ұстазды жұмыспен қамтамасыз етіп отырған мекеме бүлдіршіндерді жан жаққа таратуға мәжбүр. Өйткені жөндеу жұмыстарының олқылықтары араға аз уақыт салып сыр көрсетті. Были неполадки. Бұрын дәл осында үлкен проблема туындаған емес. Комиссия шақырды. Құрылысты міндетті түрде бастау керектігі жыл басынан бері қозғалып жүр. Енді жөндеу жұмыстарын 18 тамызда бастадық. Едені жарылып, іргетасы қираған ғимараттың апатты танылғанына бірнеше жыл болыпты. Олқылықтарды жоюға жергілікті бюджеттен 22 миллион теңге бөлінген көрінеді. Қазанның біріне дейін жөндеу жұмыстарын аяқтауды жоспарлаған Альтаир фирмасы қазір 200 шаршы метр аумаққа бетон құюда. Алайда белгіленген бір жарым айда жұмыстар толық аяқтала ма, жоқ па белгісіз, дейді құрылысшылар. Біз олқылықтарды қалыпқа келтіреміз. Құрылыстың өз ережесі болады. Нақты 1 қазанда бітіреміз деп уәде ете алмаймыз. Кешігетін шығармыз. Айта кетейік, 500-ге тарта бүлдіршіннің тек 25-і ғана жөндеу жұмыстарға байланысты қаланың 2 балабақшасына уақытша орналастырылды. Ал қалған балалардың үйлерінде отырудан өзге амал жоқ. Бұдан өзге 80 тәрбиеші кезексіз демалысқа шыққан көрінеді. Бірақ толағайдың басшылығы оларға жәрдемақы төлейміз деп отыр. Гүлназия Мерханқызы, Айдын Жахан, Асылхан Амантаев, 1 Қарағанды телеарнасы. Ұлттық банк доллардың теңгеге шаққан құны дәлізінің өсетіндігін атап өткен. Бұрын 1 доллар 182 мен 188 теңге аралығын құраған болатын. Енді оны 170-ке дейін түсіру көзделіп отыр. Дәліздің кеңеюі ұлттық валютаның тұрақтылығын сақтауға жұмсалатын алтын валюталық қорымыздың шығынын азайтуға көмектесетін көрінеді. Валюталық дәліздің кеңеюі алыпсатар пункттары мен екінші деңгейлі банктердің алаяқтыққа жол беруіне жағдай жасауы мүмкін. Сонымен бірге өз қаражатын шетелдік валютада сақтайтын азаматтарға қауіп төндіреді, себебі доллардың бағамы 170-175 теңге болып тұрақталуы күтілуде. Республика бойынша 1 қыркүйектен бастап халықтың бұрын тіркелмеген мүліктері қайта тіркеуден өтуде. Аймағымызда 21 құжат қабылдау бөлімі мен 18 тексеру комиссиясы құрылған. Қарағанды қаласы Қазыбек би ауданының қабылдау бөлімінің жұмысын Нұрмұхамбет Әбдібеков арнайы барып көрді. Халықтың жеке меншігіндегі жария етілмеген мүлігі мен қарызын қайта тіркеуге елбасы тапсырма берген. Облыста тиісті заттарын жекешелендіруге 14 адамнан өтініш түсіп, 176 жанға кеңес берілген. Шара бойынша әр аптада комиссия мүшелері жиналып, бір айда шешім шығарылмақ. Легализация осы 2 сентябрьден басталды. Бізде 6 кісі главный специалистар, соны документтерін бәрін тексеріп, қарап алып жатырмыз. Қазір консультация беріп жатырмыз. Бекзат Чекебаеваның әкесінің автокешен тұрған жердің құжаты толық болмағандықтан жұмыс істемей тұрған. Енді осы шара отбасының кәсібін дөңгелетуге септігін тигізбек. Мен өзі әкемнің жекеменшік жері болатын, сол жекеменшік жерінде автокешен құрғанбыздың. Сол автокешен бүгінгі уақытқа дейін жұмыс істемеген, яғни құжаты болмағандықтан. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков мүлкін жария етуші халықпен тікелей тілдесіп, олардың пікірін тыңдады. Егер комиссия мүшелері олардың құжаттарын дұрыс деп тапса, жаңа нысандар іске қосылып, экономиканың ашық дамуына да жол ашылмақ. Сыртқы елдерде қазір бүгінгі таңда я мүлік, я қаражат мына шетел банктерде қаражаттар болып тұрса, мына депозит ретінде оларды легализацияға жатқызу үшін мына салық инспекция комитет арқылы оны жүргізетін болады. Тұрғындарға комиссия мүшелеріне мүліктерінің толық ақпаратын, техникалық құжаттарын, сертификаты мен сараптамасын тапсыру міндеттеледі. Құжаттарды қабылдау бөлімінде халықтың сұрақтарына жауап беру үшін жедел желіге 2 телефон қосылған. Жаңабек Наров, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, 1 Қарағанды телеарнасы.
Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Қарағанды облысы бойынша 44 нысан жекешелендіретін болады. Оның 6-ы облыстық коммуналдық меншігі болса, 37-сі аудан және қалаларға қарасты мекемелер. Аталған нысандар саудаға түсіп, жеке қолға өткесін кәсіпкерлер өзіне тиесілі жұмысының сапасын арттыру мақсатында дамытатын болады. Ал оларға мемлекеттік бюджеттен қаражат бөлінбейтін болады. Мемлекеттің қарамағында болған емхана нысандары да жекеменшік иесіне өтпек, бірақ мемлекет тарапынан берілген жеңілдіктер сол қалпында қала береді, дейді кәсіпкерлер палатасының басшысы. Основная цель. Мемлекеттен берілетін жеңілдіктер мен тегін көрсетілетін жағдайлар сол қалпында қалады. Жекешелендірудің арқасында бірталай жабдықтар немесе тағы да басқа керекті материалдар алынатын болады. Сондықтан осы 44 нысанның жақсаруы үшін жеке кәсіпкерлердің қолдарына табыстау керек. Саудаға түскен нысандар мемлекеттік мүлік реестрінің веб-порталына жарияланды. 42 айының ортасында әр нысанның атауы мен бағасы белгілі болады. Әзірге облыстық медициналық орталық пен Шахтер стадионы сатылғалы отыр. Айта кетерлігі, сатып алушылардың қатарында шетел азаматтары да болу ықтимал, себебі азаматтыққа ешқандай шектеу қойылмаған. Сату кезінде ешқандай шектеу болмайды. Демек шетелдің азаматтары да бұл нысандарды сатып алуға құқылы. Бірақ арнайы бекітілген талаптарға сай жұмыс жасауы керек. Сонымен қатар өзіміздің жергілікті кәсіпкерлері де ала алады. Қазір сатуға беріледі. Енді осы айдың ортасында нақты қандай нысанды сатылатыны белгілі болады. Жекешелендірудің мақсаты білім, денсаулық және спорт тағы басқа да салалардың сапасын артырып, мамандардың білімдерін көршілес елдердің тәжірибесімен алмасу болып табылады. Алайда бұл тұста да кемшіліктер байқалуда. Мәселен, аудандық жерлердегі нысандарына сұраныс өте төмен екен. Айман Сағатаев, Жақан Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мектеп қабырғасынан шыққан жастардың басым бөлігі оқу ақысын төлей алмайтындықтан жоғарғы білім алуға құлық танытпайтыны анық. Соның салдарынан талай түлек қалаған мамандығының қалаулы иесі болу, арман қиялдарынан алшақтап, қара жұмыстың соңында кетіп жатады. Осындай олқылықтардың алдын алу мақсатында облыс әкімдігі жер қойнауын пайдаланушылармен жан-жақта келісімге қол қойды. Бірнеше жекелеген мекемелер тұрмысы төмен отбасыдан шыққан балалардың тегін оқуына көмек көрсетпек. Облыс әкімдігі жыл сайын жағдайы төмен балаларды назардан тыс қалдырмауды дәстүрге айналдырған. Былтырғы жылы екі студенттің сомасы 440 мың теңгеге оқу ақыларын мойындарын алған болатын. Биылғы жылдың еншісіне 12 студенттің бір жылдық оқу ақысын төлеуге жәрдем жасалды. Облыс әкімінің орынбасары Ануар Ахметжанов жиналған қауымға бұл шараның өте маңыздылығын баса айтты. Әлеуметтік жағынан аз қамтамасыз етілген балалардың білім алуына жағдай жасау мақсатында біз жер қойнауын пайдаланушылармен көптеген жұмыс атқардық. Бұл шаруа атүсті қарайтын мәселе емес, елбасымыздың тікелей тапсырмасы аясында жасалып жатқан жұмыстардың көрінісі. Сондықтан жыл сайын осындай көмек алатын балалардың санын арттырып отырмақпыз.
Биылғы жылы тұрмысы төмен балаларға әлеуметтік көмек көрсетуге 5 мекеме құқық танытқан көрінеді. Атап айтқанда Қарағанды жолдары, ДСП Тастемір, АБК Автодор НС, Матан жауапкершілік шектеулі серіктестіктері мен СПК Сарыарқа акционерлік қоғамы мәрттік танытып, 12 студенттің оқу ақысын мойындарына алып отыр. Тіпті Қарағанды жолдары жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бір студенттің 4 жылдық оқу ақысын төлеп, жұмыс орнында тауып беруге шешім қабылдаған. Енді бұл аз қамтылған жанұялардан шыққан балалардың оқуына төленген қаржы желге кеткен, далаға кеткен ақша деп ойламаймыз. Балалар ертең жақсы оқытын бітіріп, мемлекетке өздерінің үлесін қосып жатса, құбағып, бұл игі шаруа жылдан жылға өзінің жалғасын таба береді деп ойлаймыз. Бұлайша айтқанда, іс шараның басты міндеті мүмкіндігі жоқ балалардың тегін жоғары білім алу үшін барлық жағдай жасау. Осындай қолдауға ие болған студенттер ұшқыр қиялдарындағы мамандық алу армандарына жан бітіріп отырған мекеме басшыларына алғыстарын білдірді. Бүгін осы облыс әкімдігінің көп балалы және аз қамтылған отбасыларға жинап осындай бір іс шара өткізіп отырғанына алғыс білдіреміз. Оқуымызды төлеп беріп отыр. Және де осылай жеке деген кәсіпкерлерге көптеген алғыс білдіреміз. Елімізде осында игі істерді атқарып келе жатқан республикалық деңгейдегі мектепке барар жол қамқорлық акциялары белсенді түрде еңбек етіп келеді. Бұл бастамалар ақылы білім алуға қалтасы көтермейтін қарагөздердің болашаққа сеніммен қарауларына шырақ болып отыр. Атқарған істің нәтижесіне көңіл толған Әнуар Ахметжанов студенттерді әңгімеге тартып, болашақтарына сәтті қадам тіледі. Жаңа жер қойнау пайдаланушылардың атынан біз көп жұмыс істедік, сіздердің оқуларыңызды төлеу үшін сіздерден тек қана міндеттеріңіз біреу, жақсылап оқып, жақсы білім алып, осы білім алғаннан кейін осы мекемелерге, басқа мекемелерге болсын да жұмысқа барып, дұрыстап жұмыс істеу, елімізге пайдаларыңызды көрсетуіңіз қажет. Сондықтан табыс тілеймін, оқуларыңыз жақсы болсын. Ендігі кезекте қолдауға ие болған студенттер білім алудың қандай жолмен келіп отырғандарын санасына сіңіріп, еліміздің елеулісі болулары үшін кітаптан көз ашпаса болғаны, олардың келесі жылғы оқу ақысы мәселесі де шешімін тауып қойған. Мақсат Бисенаев, Айдын Жақан, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қарағанды облысы Теміртау қаласының маңында табиғаттың тылсым құбылысы байқалды. Онда адамға да малға да қауіпті тереңдігі 1 метрден асатын саз балшықты шұңқырлар пайда болған. Осыған байланысты тұрғындар мал мен жан үшін алаңдаушылық білдіруде, өйткені әкімшілік тарапынан бұл жерлер қоршалып белгіленбеген екен. Бұл саз балшыққа толы шұңқырларды металлургтер шаһарының тұрғыны Геннадий Якушев табиғатты суретке түсіру барысында байқаған. Сондай бір күнде мына жердегі жұмсақ әрі лас жерге аяғы кіріп кетіп, әрең шыққан екен. Өткен жылдары мұнда өріске жіберілген малдардың да көбі белгісі жоғалған көрінеді. Суретші қара малдардың балшыққа батып кетуі әптен ықтимал дегенді алға тартып отыр. Бұл жерде дәстүрлі спорт түрінен былтыр фестиваль өткен. Мұнда бәйге болды. Біз жолды қысқарту үшін тас жолмен емес осындай шөппен жүргенде оны байқадық. Төмпешіктерге барып аяғымызды сүртіп алайық деп ойлағанбыз. Сөйтсек ол саз балшықты шұңқыр екен. Алайда адам өміріне қауіп төндіретін шұңқырларда осы уақытқа дейін не геологтар, не жергілікті әкімшілік тексеріп, ескертпе белгілерін қарастырмағанына халық наразы. Гүлназ Мирханқызы, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық мәслихатының кезектен тыс 28-ші сессиясында бюджет жобасы қарастырылды. Онда 2014-2016 жылдарға арналған облыс бюджетіне өзгерістер енгізілді. Сессияға депутаттармен бірге облыс әкімі, сала басшылары қатысты. Жиын барысында облыстық экономика және қаржы басқармасының басшысы Ольга Чернявская баяндама жасады. Басқарма басшысының айтуынша, ағымдағы жылы облыс қазынасына 175 миллион теңгеден астам кіріс кіріп, 176 миллион теңгедей шығын шыққан. Бюджет тапшылығына байланысты тиісті салалар 2 миллионға жуық теңгемен қайта қаржыландырылған. Мемлекеттік сатылымдарда байқау өткізіліп, қажетті сома үнемделді. Жалпы түсім әкімшілік айыппұлдардан, жер қойнауын пайдаланушылардан, коммуналдық меншіктен түсті. Республикалық бюджеттен бөлінген игерілмеген қаражат қайтарылуда. Агроөнеркәсіпті инвестициялауға, инженерлік инфрақұрылымдарға, спорт және туризм салаларына қайта қаржы бөлінеді. Сонымен қатар облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Ержан Нұрлыбаев та науқастарды емдеуге қажетті қаржыны атап өтті.
Денсаулық сақтау басқармасы сәбилердің гепатитіне қарсы вакцинасына 27810 жаңадан анықталған аурулардың дәрі-дәрмегіне ауыр науқаспен ауыратын 17 балаға дәрілік препараттар сатып алуға, идиопатиялық артритпен ауыратын 16 науқасқа 229,5 миллион теңге қажет. Сессияда аймақ басшысы және облыстық мәслихат депутаттары сала басшыларының есебін тыңдаған соң бірауыздан қолдап шешім шығарды. Жәнібек Нарып, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнасы. Бірінші қарағанда телеарнасының тілшілері дайындаған арнайы жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше қайын.